Түркі елдері кәсіпкерлері бизнесті бірлесіп түлетпек. Бүгін мүше мемлекеттер Қазақстан, Қырғызстан, Түркия және Әзірбайжан сауда өнеркәсіп палатасының жарғысына қол қойды. Әрине, тізім әлі түгел емес. Серіктестер Өзбекстан мен Түркменстанның да Қатарға қосылатынына сенімді. Сөйтіп, ортақ палата, ортақ пайда табуға талпыныс жасап отыр. Жарлыққа қол қою арқылы түркі елдері үлкен нарыққа жол ашты. Сарапшылар бұлардың ортақ нарығын 1 триллион доллардан астам деп отыр. Ал сырт мемлекеттерге жыл сайын экспорттайтын өнім көлемі 250 миллиард долларға жете қабыл. Еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин енді жеке сектордың жедел дамитынына сенім білдірді. Қазақстан үкіметі бұл бастаманы қуана қолдайды және оны дамытуда мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты арттыруда барынша жәрдемдеседі. Аталған шаралар түрік елдеріндегі жеке сектор үшінде өте тиімді. Енді бұл ынтымақтастықтан нақты нәтижелер күтеміз. Түркия нарықтың парқын бізден сұра деп отыр. Себебі берісі Ресей, арысы Израильге дейін сауда жасайды. Әлемде тауар сату бойынша 6-шы, ал құрылыстан 2-ші орында тұр. 109 елде құрылыс жүргізеді. Атқарған жұмыс айналымының пайдасы жылына 355 миллиард долларға жетіпті. Өздерін әбден дәлелдеген елге 220 миллиард доллар халықаралық инвестиция құйылған. Осы ретте түркиялық әріптестері тәжірибелерімен бөлісуге әзір. Жер қойнауы байлығына сеніп отырған ел аз. Экономиканы әртараптандырмай әл-ауқатты арттыру қиын. Біздің бұл тұрғыда мақтанарлық тұсымыз көп. Тек кедендік өткізу пункттеріміздің әлеуеті Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан мойындалған. Түркі бауырларымыздан қажет көмегімізді аямаймыз. Сондай-ақ сауда жасаушы елдер арасында қырқысып қырсығу болмайды. Түркі елдері ортақ палатасының бас кеңсесі Стамбулда орналасты. Мүше мемлекеттер бизнес аясында түрлі мәселені шешуге мүдделі және керісінше іскерлік байланысты нығайтуға асық. Өндірістік кооперация құру бұл мемлекеттердің арасында кейбір саладағы кәсіпкерлерді түрік кәсіпкерлермен қосып дайын өнім шығаратындай жоспарымыз бар. Қытай, Ресей және Индия сияқты үлкен нарықтарға шығуы. Түркі елдерінің рухани мәдени байланысы берік, ендігісі іскерлік қатынасты бекемдеу. Осы ретте ортақ палата бәсекелестік емес, серіктестік үшін құрылғанын айтты. Нысаналы Қанат Жұмабек, ұлттық арна.